Ветеринарлық және орман шаруашылығында маман тапшы. Себебі жалақы өте төмен. Тозығы шыққан техниканың жайы тағы бар. Сондықтан диплом алса да өз мамандығы бойынша жұмыс істеуге құлықсыз. Олар орман және су, ветеринарлық, агрономдық және техникалық 19 бағыттағы мамандықтың біріне қабылданады. Үздік студенттер Франция, Германия, Венгрия, Польша, Қырғызстан мен Өзбекстанға оқуға жіберіледі. Агрономия, агроинженерия, агротехника сіз олар жұмыс жасаймай. Одан кейін шығып жатқан маман ол ертеңгіні пайдасын келтіретін, яғни экономикалық құзыреттілігін білмесе де ол да болмайды. Бізде көп білім беру бағдарламалары пән арасындағы байланысы бар. Одан кейін практикаға бағытталған, өндіріске бағытталған білім беру бағдарламалары. Қазіргі күнде өзінде біраз ақпараттар алып жатырмын. Қазіргі таңда университет зерттеу атауын алған болатын. Соның өзі де маған көп, өзіме көп ұнады.